Tökününün bu hafta Respublika sürün sonunların görüyoruz. Studiyaya Tatyana Filipova ile Livin Buçaska. Sakalay Tintiyan Oluqtuğa kampanya bir türlü kötür tühör balahaların uaktağ signalını oran Respublikini toluru haçıya. Arda yağıl aktor turğundan amma yurba luhugar qazda sılgını tartılar. Börek sanına çatırga kekke ular yedikti. Biraz Tibet uluhugarı Eben Butantay Respublika tayağı Karak balığı adın rastıra tiyen Jonu Sergeni gördüler, operasyon oldular. Anal Bayanayca yığa sılcar bir döydül aktar bıtıgarı kömü öyübül tehigin bıspakka oğuhullar. Bihigi bir ideli akbet Nikolay Biskinov, dınırgı bola turar balığın yanı ürdütten bile körü sılcar, ihitinlerini keng aygağa tuta taharın her. Kine beletirinen Respublikettan barbıt saha uolattara Bayanaycala barı kayısqa tıgarılsan, döydü ihin korsunduk turula hallar. Hulgubi etenge şiddu barın neher, barıta şügeyt, barıtın tikşereller, pasılıkka, toq, barıtın. Gümünetarka barıta keller hayır şugay etenge hacavut bu onda tuhce kergemler ulakan agadda privet yer devin rahat doydutan bu jambal emi agadda etenge hacavut şugay tankını suruşka hacın yoran bitim onton kontragınan üç sul hacavutum onda komandirge hacavutum komandirtan manda mobilizovan edem kel bitim mobilizasyonan onda kellem bana harazı Komandir tankı olan bahçeyi bilir. Sakalay Tintiyan Oluqtuğa kampanya Saka Sergeri Birtölöyttür Kötör Tühör Balahaların uottağ signalından toluru haçıya. Otçoğuna uhuk kotu bar nehelenelak bunlarga karanga da kemine sanitarnay aviatsiya erillak tükülelega. Terilte kün bügün nomnu kebeyi nyurba jağı lüxme oruyonlargar oğuhukların terden durar. Saka kampanyata beyti oğuron taharır terile udamır sığınallak, etiyenle kötör al balaha katıgar çepçeketik delgener komullar uratılak. Omuk doydularıdan itiğahe suğuk oğuhulak terili tanarsıya, jokuskayga ülelir. Bir komplek sborkata tördön tan taha konuk bolar. Hep, onu были одновременно каста процессом алла допустим нра москвага бизи заявка төрдөк битне ну биханан специально отторон алла би тох битне оно ноңо хуллан каханайдан келерли ол бремега би бу кабеллерин яшиктарын ну мен витро указателин импортын комплеге полностью оңро туруп Saha sirgere artika tüylbetin sayınlarıga biget ruktağ energiyanın haçı ulan rollağ. Mannekiz qohonnoq kapsetini bugün İldar Qanaysen Nikolayev artika okurgarı norod deputata Matvey Evseyevtin ırıttı. Депутат этеринен нехлене олугун уйгута тупсаргар Росатом госкорпорацияны кытта бирге үлелиги улахан солтылак. Республика баһалыга жогос атомный электростанцияны кытта сыгыннак бары вопрос дериңник үйрөтүлөх тагыныйды. Этенне үлө түмүктеринен тустак брайыга олуқ киллериге Росатом салаячылары кыттылак регион штабын кытта жүйлөхи таксыктагын тоголон этти. Энергетика хайындагынан атын промышленный сыр бул бакка бу атын эге холовур промышленный сайында даганы суул иш логистика барта хайдан хайдан тергизли барта токоннолу сон социальный дөттө токтотто барта теңге жатакта Оттон артика сайдытын онна хотугун ороттар жылаларын министерство бете былырынгы үлөтүмүгүн билгендерде Onunla ihtinler bitirinen artıka enger olgu tupsararga tabgasta qayge terilli bit, össe bir johun tügeninen gibridinay energo kompleksları tutar pilotnay braya koloqa keridin ıydılar. Etende körsühüge dorobuya xristabılın ebiyekteriger sörgüter üle ügüstük ıydılına den ettiler. Artika saydıytın onu Xotugun Rotar Jalaların ministeri Vladimir Chernogradskay çöpçüla abıtınan bıyıl atı ergen logistika kenlerin tutu ülete tekinnaktik salganıya. Реализация проекта позволит решить проблему предприятия. Он там был проект федеральный коммунила, Белигин федеральный тагамнах, он был федеральный бюджеттен, был хатугу народ рахайдиларга көрүлдөр программатан хачы үп көрүлдөн турат.
Сахасырын кекке луғығар бөрек саны білі әлбән тұғы қағайысты батығар үгіз құрымныны тағарар. Арда яғылы ақтар тұрғынның амма нүрба луғығар қазда сылғыны тартылар. Ветеринария департамені иғитінлер бітінен сыл сағланығыттан бөрелер опсая 104 дөңкеріңе жес үйгітін тұттылар. Ол егер сүрбетчеке сылғыны 119 табаны сетілер. Маныққа сүрін салаға құрымныны ачатар тұхыттан үгі сүлені ұйдалылар. Сылын Ақсын Республика үрдінен 600 керіңе бөріні бұлтағылар. Бұйыл бір ажырға ихин 30 тұхынша сұлқуайы түлір болдылар. Оттон оғытығар 10 тұхыншаны анықтыра. Манесерге Ақсанын ачатарға контролға тұтарға кекке олар тұны келдерділер. Регулирование берут приказ тағыр ретвит. Блин было ол травёшкені хоқ болан. Решение тақсы бақ кетурар. Урут решение тағыр маан білі бір өттірге бір сылға разрешение берер ретвит. Көңіл, оны ол бір сылға кенден бұл тулар ады. Блин было антон любительский спортивный дем бар. Любой бұл чөкка беге еті кулын тұтыр, отыр бір ерілдім еу хабыты. Бұл бұравлатынан оланын бұл тулар. А так было эти министерство природных ресурсов как-то улели галоровут, ол би эти видин алмыттра, он ну гуларты баратураш, когда мы были согласование это ухум болан пока делик. Bu günlerge eben bıtantayı luhugar Respublika tağı xarak balığı hatın brastara tiyen Johnny Sergeni gördüler, operasyon ordular. Brastar kılgaz kemihigar 200 sürbetten taqsa kihinem tiyatiler. Qotu uluska xarak braha soğunan nehlenye kıhalganı görsür. Sihili Ekaterina Mosova, kepsir. Өтер нар қарақтарын бір-бір келеппетеқ, әбен бұдантай ұлықтоқтыру, жекускейтін бұрастыр бейлері келбіттерін көттіріқтыры дуым. Әрде сұрыйтырын кім әмтендем, көміскелерін сабы бүйлі бүт бүрі үйіні ұрастатан, операциялтан, тулалыр әйге бірде жәрелие түстем. Қораттан қарақ бұрастырығыр 200-тан тақсы кейі көрдірді. Мен күтті операционный медсестра келді, Айталина Хабусарова. Фидбек кейіне білін әріптер, деген бұл фидбек кейіне, фатбекде кейіне көре-көре операция білін әріпті. Ирак сирге қарақ бұраға суақ болан әрейден әлдер. Бұл турға алтырға да қайтыралар. Оны қатай местетігер келен түрден 2 кейі көрдірін ұсправқа сұрыйтарды. Ha problema da turar, sprak katın. Onu mi doğa dahan o karakter para bırak gelen. Man ne mi ha çocuğun çekeğini kuran bantı. Ha tu kuran mi? Ondan bu ikiz parti altı çılla akadılar. Onu tahanan bir yaka emsek brastır akadılar. Bu manna bir yaka gidiyor da ondan taksa ki bugünlerce imbedit nehen var yok. Әбен бұтантайға қараға мөлтіғынен сөз ауан сәтті кейі ұшуаттанар. Улуысқа катаракты ғыры тарған мұд, үгіз кейі ұрағы чуалкайдық аңы көрбіт. Онын жүкізкетін тиен күғалын мүхелін әмтәбіттірі, олық тоқтырға ұлақан абыраллағы. Василия Анна Анатолиевна, әлін әбі глокомалары бұлаттады, жүлбі кейіне. Олжан бұл әмек ол білін ұжы қорап кейін барыттан операцию. На лазерное лечение дев курдук. Он это головой выделяет, он товар. Шлевой лампа того тема, но шлевой лампа белахтает, головой это выделяет дата. У него хама ворон на ухо на аппарат. Пикал говорит, бежит характер на нерве, говорит, был побелен уже. Бах на аппарат на горе, говорит, дев курдук. Тус қотой тейбіт әмчеттері олық тоқтыр үйері көрсен ғастиынцағы түйерен түйі қаларынан сөптеғ үлелер ұслуовияны тейбіттер. Қардырыты өйдіғі жон чеген сылжарығар солталақ. Итерері нар кейін серттен үңіран әмтеппет ғына әбен бұдантай ұлуығар қарақ бұрағын үләға үңіраллар. Екатерина Мосова, Сардана Капырина, Нюргун Баярскай, әбен бұдантай Чекускай. Социальный қайсықалақ бұрайық жон олығын тұпсарарға бір самай көжісті ақнима. Көқтөң жон бәйте дейетін толқұйдан олыққа келдірер. Оның гражданскай опсыстываны сайынларыға ғранлар төхі күйіс болалар. Татты олығығыр бәйе бұрайығынан үлігер жоны күтті. Бір иделі ақпыт Вера Матвеева көрісті. Улус кенігер толыры қатчылыла қанығыр дебілгі петтер суынар сірі тұту, предприниматель Снежана Варламова үс сыл итяқтәбіт ұры санаты әті. Икітігінші 19 сыллаққа ұчат министерствадың ғранын сүйен үліға келдер бітен омну бәйіс сылығар барды. Қараманың кеттен, конечно, любой проект софинансирования бар болықта әсеп, бастығы ғылар бар, конечно, софинансирования дұғыға дәе. Ол ең, мен 100 сыл бар, ұлбіп бар, наоборот, астым бұдым, потому что мен бұл ұлбіда ғылар бар, именно бәм түгім ғуы ден бекей бәдер атсын көғырыр, проектін түсі тұпсарықтақ.
Сатабыл ого эби үрәхтәһенин кине өрүү сонун кайыскалары табулар. Улы кыйы агыгын сылын көрсә саңа проегы олыкка келдерер сылықтан кыйы сәргелері үлелерінен граңы кытты бұттар. Бүкіндерге түбікті хүлі түміге үтіө сануны ағал бұт. Тоғы бейім әндікі кытты ғабыт еді. Бейхамтын бұл бюджет рететі болар бұт бұғытынан бейхаға қандықтағаны бір статияннан ұлақын үпқатшы олық көрілі бәд. Ол үйінде бейхеге қолы бір ұлақын туғар атын интерехіне терехінлерді тарығындақ бұтына, туғар оңырауырығындақ бұтына қайатыр дағаны ғранғы кытты ғырдыға бітті. Ғранлар бұ ұйттан бұйғылы сағылынар ең детақтарында же бейхеге сүбелі әмімет проблема тағарынан барамыджа етіндік ғранларға кесірге де ханына бұт. Граңға саяпқына қайда бұғылақты беріттен онына бірайығы сөпкірдінің ұрттан сағылан, олыққа қайда келер еққа сөбей. Отчудың ұхылларғар ерденін документларға тия ұмпықтан-чымпықтан, нехелейіне көқті қарангатығар онына обсасыланы түмсілерге көмі терек болар сұрықта ресурсына кин семинарығар білістілер. Гран проегін идеята түхінен дерің дағаны жоңы суалталақ, надалақ таған отчының беге бір интересті әқпітін онына бұ күхалға тұла бар толқы дұр жүні түме тардаммыд, сүрдәқ тәргедері көқті қамандаға күбілуямыд, әлбәқ күхалғаны бұхары әқпітін, оны жон тұғығар өте қамданылары оңырақпытын сөп. Жоңы тұхалақ, надалақ, күра онына ұлыққан проекттары ұлыққа келдеріге Гражданская обсасыва күйін көрдірді. Народ толқыйду сылдар қайысқатын, итияқты сылдар санатын бұлас таба тайынара. Үтеу сана көжейіргер, ұлыққып сарғар жоғын қарды. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Мені ханаласқа өрек салататын өлігіттері онына педагогическай обсасываннас педагог онына наставник сылғараналақ тәрәхіні ғыттылар. Неделі ұсата сколаларға арас қайысқалақ көрсігі болла, түміктүр тәрәхін пленарнай чаға Маяға Димитрий Ходулов атынан театрға болла. Бұ сылға өрі қайгетін үләхеттері бұлан оңыстың саңа сүйрі әне тобулан күрук иннікі керебеге сылжары сетейіқті әқтір. Өрі қачысты батын үрдеті, оғыны үләнен еті, ұраты болғымтығы ұлылыға. Осқолы түріппет уапсастыбанна соңына салалта бір қайысқаны тұтуған. Олыққа сетейілеғ, түріппет дойдутығар, бар жонығар бәрінейлі әтшаты етен тақайын тахары сұрықтақ далағында құлені ұйтыға. Бәлі көрсігіге бастың үләлеғ ұхуячыларға, онына аға сөбәхеттерге нағырада тұттырдылар. Yürek kaçıştı adın üddet iltin. Otun bir hikaye ulus putgar. Hürün bulan ılılınına. Onun bu yürek kaçıştı adın üddet iğer bir hikaye ağa bahalıklı Dimitri Tiyan'a beytin körüllerin bugünkü münyakka ette agro şkolaları padişkalan ulus bahalıgın granın olukta da olu beter. İti 1 milyon summala gran, 1 milyon summala granı 3 agro şkola tiksek tahtiyen körübüt. İti 300 бүйенді түйін чалақ, оныттан ғранғы конкурсқа критерий бұғытынан кейірі әдер, бұ олықтақ нәлек бағылыға, бұ оскола, агрошкола күттіргар софинансирование орықтақты. Күніскі сонының манан түмікті бүйт, кірсе қадері.